Деменция бұл бірнеше симптомдарға келетін прогрессивті бұзылыстар тобы үшін қолданылатын жалпы термин. Симптомдар тек когнитивті симптомдарды ғана емес, сонымен қатар көптеген мінез-құлық және психологиялық симптомдарды да тудырады. Негізгі симптомдар әрине жады саласын қамтиды. Бұл жақында болған жады саласына әсер етеді. Олар ұмытшақ бола бастайды. Олар жақында болған оқиғаларды ұмытады. Олар сұрақтарды қайталайды. Олар бір нәрсені қайта-қайта айтады. Бұл симптомдар жиынтығы деменция деп аталады. Сонымен басқа жағынан қарағанда бұл когнитивті және мінез-құлық синдромы. Деменция қаншалықты жиі кездеседі? Деменция Үндістандағы қарт адамдардың шамамен 6-7-ына әсер ететіні көрсетілген. Сондықтан бұл өте жиі кездесетін ауру. Дүние жүзінде және Үндістанда деменцияның ең жиі кездесетін себептері. Бірінші орында Альцгеймер ауруы. Екінші орында тамырлық деменция. Ол дененің белгілі бір аймақтарында бірнеше үнсіз инсульттардың салдарынан болады. Үшінші жиі кездесетін деменция паркинсондық деменция немесе леви денешіктермен деменция болып табылады. Сонымен бұлар деменцияның себепкері. Сондықтан бұл факторларды ерте кезеңдерде анықтап, дұрыс емдеу өте маңызды. Деменцияның кейінгі басталу қаупінің шамамен 40-50 ерте анықтау және осының бәрін дұрыс емдеу арқылы алдын алуға болады. Және белгілі бір диета түрі бар. Ол майн диетасы деп аталады. Бұл диета көптеген жидектерді, көкөністерді, жаңғақтарды, әсіресе өте маңызды болып табылатын жаңғақтарды қамтиды. Және қызыл етті, жоғары өңделген тағамдарды, майлы тағамдарды болдырмауды ұсынады. Осы тағамдық элементтердің ерекше жиынтығы майн диетасы деп аталады. Және бұл диета деменцияның немесе деменция алдындағы жағдай деп аталатын жеңіл когнитивті бұзылыстың дамуын болдырмауға көмектесетіні көрсетілген. Деменцияны қалай анықтаймыз? Деменция әрқашан зардап шеккен адамға когнитивті немесе есте сақтау тестін өткізу арқылы анықталады. Бұл симптомдардың басталуы мен дамуы туралы тарихты әдетте отбасы мүшесі болып табылатын хабардар адамнан жинаймыз. Содан кейін белгілі бір тесттерді өткіземіз. Ең аз дегенде біз әдетте мұрт болып табылатын ми сканерлеуін жасаймыз. Егер мұрт жасау мүмкін болмаса, біз миға КТ сканерлеуін жасаймыз. Кейбір адамдарда ми ПЭТ сканерлеуін жасау қажет болуы мүмкін. Бұл жетіспеушіліктерді анықтау үшін қажет болуы мүмкін. Біз сондай-ақ деменция симптомдарына әкелуі мүмкін. Басқа факторларды анықтау үшін қан тесттерінің жиынтығын жасаймыз. Көп жағдайда көбінесе біз тек дәрі-дәрмектерді тағайындаймыз. Өте сирек. Егер науқаста ми ортасында сұйықтықтың көбеюі сияқты емделетін хирургиялық жағдайлар болса, бұл жағдай қалыпты қысымды гидроцефалия деп аталады. Онда біз бала шунт деп аталатын кішігірім хирургиялық процедураны жасауымыз керек. Бірақ науқастардың көпшілігінде біз тек дәрі-дәрмектерді қолданамыз. Сондықтан осы факторлардың барлығын кейінгі өмірде деменцияны немесе жеңіл когнитивтік бұзылысты болдырмау үшін қолдануға болады.